Алматыда қырғыз нөмірлі көліктерді тақымдаған жүргізушілер тағы да бас көтерді. Бұл жолы елу шақты азамат қалалық кедендік бақылау департаментінің алдына жиналып, айып тұрағына қамалған көліктерін босатуды талап етуде. Өйткені, өткен айда болған арнайы рейд барысында барлығының темір тұлпарлары тәркіленген екен. Толығырақ тілшіміз Диас Нұрақын тарқатады. Көршелден көлік алып, бастары бәлеге қалған бұл азаматтардың барлығы да қара жаяу қалған. Өйткені өткен айда ұйымдастырылған арнайы рейд кезінде көпшілігінің көлігі айып тұрағына қойылыпты. Алғашқыда кеденшілер тәркіленген темір тұлпарларды Қырғызстанға қайтарамыз деген көрінеді. Бірақ енді айыппұл төлеп, кедендік рәсімдеуден өткізуді талап етіп отыр, дейді жиналғандар. Біз білейік деп келдік, неге шығармай етір деп. Бізге айтқан депортация болады деп Қырғызстанға. Бірақ бізге бүгін айтты, что қандай депортация болмайды. Что сендер госпошлинадан төлеуің керек. Кедендік рәсімдеуден бөлек жүргізушілердің әрқайсысына 20 000 теңге көлемінде әкімшілік айыппұл салыныпты. Себебі олар заңды белшесінен басып көліктерді рұқсатсыз әкелген, дейді кеденшілер. Бұдан бөлек темір тұлпарлардың айып тұрағында тұрған әр күніне де қосымша қаржы алынады екен. Штатта тұрып қойды стоянкаға, частный стоянкаға тақты мен машинамды. Не государственный, частный. Күніне 500 теңге. Бір кіргеніне 10 000 теңге, стоянка кіру үшін 10 000 теңге төледі маған. И 500 теңге күн сайын. Осы мәселеге қатысты бүгін кеденшілерде түсінік берді. Олардың айтуынша қырғыз нөмірлі көлікті сатып алғандарда бірақ жол бар екен. Ол көліктерді кедендік рәсімдеуден өткізіп, заңдастырып алу. Бірақ бұл ереже оң жақ тізгінді темір тұлпарларға қолданылмайды. Бұл ұсталынған автокөліктер 30 күн көлемінде төлену керек. Төленбеген жағдайда бұл құжаттар кедендік жолаушылық рәсімде өткізілген кеден органдарына, яғни қазіргі күнде Қордай кеден органына қайтар беріледі. Ауыл орган берешекті төлеу хабарламасын жолдайды. Ол уақытында төлемеген жағдайда кеден іс туралы кодексі бойынша сотқа қаралуға беріледі бұл құжаттар. Ең бастысы, көршелден кіретін заңсыз көліктердің нөпірі әлі де болса азаймай тұр. Яғни жүргізушілер қырғыз көліктерін әкелудің пайдасынан зияны көп екенін түсінбеген сыңайлы. Себебі жыл басынан бері кеденшілер мен жол сақшылары қалада заңсыз жүрген 215 көлікті анықтап айып тұрағына тоқтатқан. Ал оларды басқарған 130 жүргізушіге қатысты әкімшілік іс қозғалыпты. Диас Нұрақын, Шухрат Акчурин, 7-арна, Алматыдан.